сәлеметсіздер балалар математика сабағын бастайық жүз жетінші сабақ разрядын атамай екі таңбалы санды бір таңбалы санға жазбаша бөлу осы сабақта сен екі таңбалы санды бір таңбалы санға бір бөлесің бірінші жаттығу пифагор кестесі бүгінде көбейту кестесі ретінде белгілі онда цифрдың орнына грек әліпбиінің әріптері орналасқан әріптерді цифрларымен ауыстыр ол қалай құрылғанын сен түсіндіре аласың ба ғаламтордан грек әліпбиінің атауларын тап алдымен грек әріптерінің атауларымен танысайық бір дегеніміз альфа екі дегеніміз бета үш дегеніміз гамма төрт дегеніміз дельта бес дегеніміз эпсилон алты дегеніміз зета жеті дегеніміз зета сегіз дегеніміз ета тоғыз дегеніміз сетта осы кестедегі әріптерді цифрлармен ауыстырып көбейту кестесін құруға болады екінші жаттығу баған түрінде есепте дұрыстығын тексер біріншісі 62 екі бөлінген екі алдымен ондықтарды бөлеміз 6 бөлінген екі тең болады үш тексерейік екі, екі көбейту үш тең болады алты алтыға алтыны азайтсақ нөл қалады бірлікте екі қалды екіні екіге бөлеміз бір қалады бір көбейту екі тең болады екі екіге екіні азайтсақ нөл болады сонда жауабымыз отыз бір болады екіншісі алпыс сегіз бөлінген екі ондықтарды бөлеміз 6 бөлінген екі тең болады үш тексерек екі көбейту үш тең болады 6. 6 азайту алты тең болады нөл бірлікте сегіз қалды сегізге екіні бөлсек төрт қалады тексерек екі көбейту төрт тең болады сегіз 8-ді азайтсақ 0 қалады келесі жиырма төрт бөлінген екі ондықтарды бөлеміз екі бөлінген екі тең болады бір тексерейік бір көбейту екі тең болады екі екі азайту екі тең болады нөл бірлікте төрт қалды төрт бөлінген екі тең болады екі Тексерек екі көбейту екі тең болады төр. төрт төртке төртті азайтсақ нөл қалады енді қалған есептерді өзіміз шығарып көрейік шарп болдық па тек тексерейік үшінші жаттығу есепті амалдар бойынша шығар облыстық пифагор математикалық олимпиадасына қала мектептерінен алпыс бала және ауыл мектептерінен тоқсан үш бала қатысты әр мектептен үш оқушыдан келді олимпиадаға барлығы қанша мектеп қатысты қысқаша шартын құрастырайық қала мектептері алпыс бала ауыл мектептері тоқсан бала әр мектептен үш оқушыдан келді бізге табу керек барлығы қанша мектеп қатысты шешуін жазайық жақшаның ішіне алпыс тоғыз қосу тоқсан үш жақшы жабылған бөлінген үш тең болады елу төрт сонда жауабымыз олимпиадаға барлығы елу төрт мектеп қатысты төртінші жаттығу қысқаша жазылуы бойынша есеп құрастырып оны шығар қала мектептері он бір баладан төрт топ ауыл мектептері он бір баладан сегіз топ бір бірінен қарағанда қанша оқушы артық екенін табу керек сонда есеп құрастырып көрейік облыстық пифагор математикалық олимпиадасына қала мектептерінен төрт топ және ауыл мектептерінен сегіз топ қатысты әр топтан он бір оқушыдан келді олимпиадаға ауыл мектептерінен қала мектептерінен қарағанда неше оқушы артық шешуі 11 көбейту 8, азайту 11 көбейту 4, тен болады 44. Сонда жауабымыз 44 оқушы артық. 5-ші жаттығу есепте және дұрыстығын тексер. Біріншісі 32 көбейту 2, алдымен бірліктерді көбейтеміз 2 көбейту 2, тен болады 4. 3-ке 2-ні көбейтеміз 6, сонда жауабымыз 64 болады келесі тоқсан тоғыз бөлінген үш алдымен ондықтарды бөлеміз тоғыз бөлінген үш тем болады үш 3 үшті көбейтсек 9 болады тоғыз азайту 9, 9. тең болады 0 енді бірлікті бөлеміз бірдікте тоғыз қалды тоғыз бөлінген үш тем болады үш үшке үшті көбейтсек дан 9 тоғызды азайтсақ 0 қалады қалған есептерді өзіміз шығарып көрейік шығарып болдық па тексерейік алтыншы жатты оқысқаша жазылуы бойынша есептер құрастырып оларды шығар біріншісін қара бірінші күні 21 адамы. адам екінші күні бірінші күннен қарағанда үш есе артық сонда табу керек барлығы қанша адам автобусты бірінші күні 21 адам отырды екінші күні оған қарағанда үш артық осы екі күнде барлығы қанша адам отырды шешуында зақ 21 қосу 21 үш үштең болады 84 сонда жауабымыз барлығы 84 адам отырды ә бөлімін қарайық бірінші күні 31 адам екінші күні одан он адам кем үшінші күні қанша адам және де үш күнде тоқсан адам автобусқа үш күнде тоқсан адам отырды бірінші күні 31 адам отырды екінші күні оған қарағанда он адам кем болды қалғаны үшінші күні отырған адам үшінші күні автобуста қанша адам болды шешуін жазайық тоқсан азайту отыз бір азайту отыз бір азайту он екі яғни отыз бір азайту он екіні жақшаға алдық өйткені ол екінші күні отырған адам саны сонда жауабымыз үшінші күні автобуста қырық адам болды жетінші жаттығу теңдеулерді шеш біріншісі алпыс үш бөлінген икс тең болады жүз елу тоғыз азайту жүз елу алдымен теңдеудің оң жағын орындаймыз жүз елу тоғыз азайту жүз елу тең болады тоғыз сонда x тең болады алпыс үш бөлінген тоғыз x тең болады жеті тексеріп көрейік алпыс үш бөлінген жеті тең болады жүз елу тоғыз азайту жүз елу алпыс үш бөлінген жеті тең болады тоғыз жүз елу тоғыз азайту жүз елу тең болады тоғыз сонда тоғыз бен тоғыз тең сонда жауап дұрыс екіншісін қарайық сексен көбейту иглік тең болады мың азайту екі жүз сексен теңдеудің оң жағын орындаймыз мың азайту екі жүз сексен тең болады 720 сонда игіліктен болады 720 80 сонда игіліктен болады 9 келесі жеті көйтіуі x тен болады 84 бөлінген 4 Алдымен мен оң жағыны орындаймыз 84 бөлінген 4 тен болады 21 x тен болады 21 бөлінген 7 сонда x тең болады 3. балалар сабағымыз осымен аяқталды сау болыңыздар